Қайырлы кеш, қалайсыздар? Рестораннан жұмыстан шығып келе жатырмын. Жылағым келіп келе жатыр. Қазақстанда тұрғанымызға мақтанамыз ау. Атасының басына мақтанамыз деген. Бір жарым сағат пол жүру. 10 мың үшін, 12 мың үшін сізігіп тұрып жұмыс істейсің. Таксимен бар, таксимен қайтасың. Бір жарым сағат пол жүру. Азынан кеш келген посуды жуасың, өлермендей бол. Айлықтары осы. Қазақстанда тұрамыз деп мақтанамыз, атасының басына мақтанамыз. Қаңғырып жүрісіміз мынау. Үкіметтен берілген көмектен үйді алмаймыз. Неше жыл болды уже. Молодая семья деп мемлекеттік бағдарлама шықты. Мемлекеттікте жұмыс істедік. Қайта-қайта тапсырдық, 3 рет бар. Зарплата жетпейді дейді. Кілең үйлері барлар, зарплаталары күшілер алады үйді. Одан кейін молодая семья дейді. Жас отбасылар деп тағы тапсырамыз. Тағы да алмайды. Солай көп балалы боламыз, декретке шығып. Көп балалымен тағы бағдарлама шығады. Оған да алмайды. Бір жетпейтін бір айлықтары бар. Аспа деген бағдарламасы бар. Оған тапсырайық десек 10 мың теңге жолдасының зарплатын асыр жібереді. Ай, Қазақстан ай, Қазақстан ай. Тек үндемеңдер, тыныш. Осығанда шүкір деп әбден басып саған ғой бізді. Отырмыз, өзімізге тиесілі үйді де ала алмаймыз, қаңғырып. Бір айлық дымға да жетпейді. Туыстар айтады, үйде жатыр, жұмыс істемей ма деп. Балдарды кім қарайды, шеттей бала шағаны. Жазда істедім жұмысты. Күйеуім отпуске шыққанда істедім. Балам деген үйді өртей жаздады. Кім білет мысалы соны. Шаршап кеттім бар ғой вообще. Қол жетіспеушілік. Шүкір дейміз, қажаңыз шүкір дейміз. Құдайда үкіметтен берген бағдарламаны дұрыстап іске де асырмайды. Үйге салған ақшамызды баламыз ауру болып туылып, оған кетті, еміне кім біліп жатыр. Мен бүгін ашулымын. Неге біздің билік басында отырған адамдар, біздің президентіміз, жоғары білімді бірнеше диплом иелері элементарный нәрселерді қозғамайды? Логично тұрған нәрселерді неге қозғап айтпайды? Жалақы көтерілмейді, бірақ продукты көтеріледі, пәтер ақысы көтеріледі, коммуналка көтеріледі, бәрі көтеріліп жатыр, бірақ жалақы көтерілмейді. Қазіргі таңда кем дегенде жалақы, ең төменгі жалақы мөлшері 500 мың, 600 мың болуы керек. Сіздер ойлансаңыздаршы, сіздер 100 мың, 200 мың теңгеге өмір сүре аласыздар ма? Бір ай өмір сүре аласыздар ма? Сіздердің бір жерге барып тамақтануларыңызбен кетеді ғой 200 мың теңге. Неге ойланбайсыздар? Қазір байлықтың бәрі қайда жатыр? Байлықтың бәрі тендерде жатыр. Жылжымайтын мүлікте. Бірақ баспанасыз жүрген қазақтар қаншама? Пәтер алу проблема. Ажырасып жалғыз қалған аналар бар. Өте нашар условияда өмір сүріп жатыр. Менің жаным ашиды, сіздердің неге жандарыңыз ашымайды? Сол жаңағы салынып жатыр, үйлер салынып жатыр. Бірақ екінің бірінің қолына тиіп жетіп жатқан жоқ. Өйткені оны сол жан-жағындағы адамдар ғана алып қойып, жалға пәтерге беріп жатыр. Оны ашып, зерттеудің қажеті жоқ, ол көрініп тұрған нәрсе. Байлықтың бәрі қазір жылжымайтын мүлікте. Мен сіздерді бір ақыретті ойлаңыздар. Мен сезімге беріліп кеттім, кешірім сұраймын. Мен дін мен саясатты араластырғым келмейді, бірақ ешқандай дүниені алып кете алмайсыздар. Естеріңізде болсын. Я никогда в жизни не плакала из-за денег, но сегодня я получила зарплату 30 октября, и вся моя зарплата ушла на кредиты в 3 банках, в 4 банках с Каспий банк, на
оплату аренды за квартиру и раздала долги. И все, у меня от зарплаты осталось 33 тысячи тенге, это примерно $60. То есть $60 я должна протянуть до следующей зарплаты, учитывая тот факт, еще я не покупала себе одежду на осень, не покупала себе одежду на Новый год. У меня ботинки порвались. Я не знаю даже, когда себе одежду последний раз покупала за зарплату. Я все беру через Каспирет. Даже кушаю через Каспирет. И жалкие 30 тысяч тенге до следующей зарплаты, учитывая тот факт, что мы живем. Я живу в Алмате, это один из дорогих городов в СНГ. Еще впереди корпоративы, макияж. Хочется красиво выглядеть. У меня еще скоро день рождения, и я хотела отметить. Я хотела купить сладости на работу. Я каждый год не отмечаю день рождения, потому что мне не хватает денег ни на что. И зубы не пролечила. Еще зрение плохое. Я не буду отмечать день рождения. Я буду на все экономить. И так каждый гребаный месяц. Нет, вы не подумайте, реально, я говорю альхамдулиллах каждый день. Я искренне благодарю Бога. Есть люди, у которых положение хуже, чем у меня. Может быть, я сейчас проявляю слабость, но мне просто накипело, и я не могла это держать в себе. Первый раз в жизни я плачу из-за того, что мне не хватает денег на жизнь. То есть не то, чтобы не хватает, от режима выживания. Выживать, не жить, а просто выживать. И вся моя молодость проходит на это. И все. Всем хорошего дня. Я буду... Друзья, у меня какой-то был всегда патриотизм, я любила Казахстан там. Сейчас я, знаете, думаю, блядь, гребаный Казахстан нахрен. Ни хрена не сделано для нас, для людей, которые здесь родились, которые живут, да, которые у нас, блядь, вроде все есть, газ есть, нефть есть, все есть, но у нас не сделаны условия даже для детей. Наши дети, ни хрена сказали, до 18 лет все нахуй бесплатно. Где нахуй бесплатно? Ни хрена, блядь, нету ничего бесплатного. До 10 лет еще что-то могут сделать, а потом уже все. У вас уже взрослый ребенок, у вас там, блядь, то у него уже взрослое, это взрослое. Надо, ценник у них растет дороже, чем у взрослого человека. Даже возьмите, да, обувь. Детская, вот такая, блядь, пиздюлинка обувь стоит до хрена, как будто бы я покупаю его на 45 размер. Потому что ортопедическая, потому что нужно стопу ставить, потому что надо то, хреново туча денег туда надо вложить. А что ты сделаешь? Ты ради своего ребенка будешь покупать это. Идешь в какое-нибудь государственное учреждение. Опять же, да, если хотите бесплатно, блядь, какую-нибудь хуйню тебе бесплатную дадут, которая не продержится, не пролечится нормально, нужно идти, блядь, в платное что-то. В платное опять все дорого стоит. Куда не сунешься, везде, блядь, деньги, везде какой-то блат нужен, связи, блядь, нужны, кто делает лучше. Опять же, это не факт, что все это будет хорошо, никакой гарантии нигде нету. Люди, блядь, зарабатывают копейки. 150 тысяч тенге. Сколько там у нас? 85 тысяч тенге у нас. Кто ИПшники, вот кто платит, они знают, что минимальная заработная плата от 85 тысяч тенге. В прошлом году точно так было. Сейчас я не знаю уже сколько. Но люди зарабатывают вообще копеечные деньги. И, конечно, естественно, я понимаю, что почему у всех такое, блядь, здоровье. Жрут, потому что некачественную еду. А почему некачественную? Потому что, блядь, денег нету для качественной жизни. Люди живут, блядь, на квартирах, потому что столько домов, блядь, строится. И опять же, они не могут себе позволить купить эту квартиру несчастную, там, каких-то 50 квадратов себе не могут позволить. Женщины, мужчины, которые без жены, без мужа остались по разным обстоятельствам, не знаю, овдовели, развились и так далее. Как вообще им одним жить, существовать? Как платить те же самые алименты, да? То есть, если бы у всех было бы нормальное состояние бы денежное, не было бы никаких проблем ни со здоровьем, ни с жильем, ни с алиментами, ни еще с какими-то проблемами. Ведь все опять потому, что у нас уровень жизни, я думаю, мы будем расти ни хрена, блядь, подобного. И как бы я хотела выразить это все спокойно, но без мата просто не выразишь свои какие-то эмоции, насколько мы живем в дерьмовом, блядь, в дерьмовой стране.